Фортебанк ұтысқа тіккен соңғы 13-ші көлік жаңа жыл қарсаңында өз иесін тапты. Ол Тараз қаласының тұрғыны. Мереке қарсаңында жолы болып су жаңа Toyota Camry 70 автокөлігіне қол жеткізген Гүлжанат Кеңес машинаны өз жүргізбек. Ал акция әлде жалғасын табады. Жирма үш жастағы Гүлжанат Кеңес Фортебанк ұтысқа тіккен 13-ші көлік иесі. Тараз қаласында мектепте бастауыш сынып мұғалімі болып қызмет атқаратын Гүлжанат көлігін алуға ағаларымен келіпті. Ол 90 айының басында қатты қажет боп, банктен 500 мың теңге несие алған. Бір сәтте жолы болып, ол жаға кенелген банк клиентінің қуанышында шек жоқ. 6-шы жыл 90-да алдым несие. 500 мыңдай өзіміздің қажеттілігімізге. Сол кезде барған кезде осы машинаны ойнатып жатыр екен. Мен ойлаған жоқпын, 30 ұтып алам деп, өте қатты қуаныштымын. Бұрын соңды көлік жүргізіп көрмеген Гүлжанаттың бұл алғашқы темір тұлпары. Ал акцияға 200 мыңнан жоғары несие алғандар қатысалады. Сондай ақ онлайн арқылы сауда жасапта қатысуға болады. Акция бұнымен тоқтап қалмақ емес. Биылда ол жалғасын табады. Тараз қаласының екінші ұтысы. Осындай акциялар 2020 жылда жалғасын міндетті түрде табатын болады. Толығырақ әлеуметтік желіде Фортебанк парақшаларынан мәліметтер біліп отырсаңыздар болады. Осы жылы ұтысқа тіккен көліктер саны артпақ. Акцияның нақты қашан басталатынын Фортебанктың әлеуметтік желілерінен біле аласыздар. Лаура Беғали, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.